Ассалаумағалейкум, бала, қалай? Да, все, все, все. Мен Европаға бір аптадан кейін баратын боламын. Ой, бері қарасай. Вот сен. Ой, мынау. А, сен кел, потом екеуміз сөйлесеміз, да. Мен Европаға ендігі апта шығып қалатын шығармын, да, да. Давай. Ей, бері қара, мен сені мен шақырып отырмын ғой, мен менімен сөйлес деймін. Че, батя, не дейсіз? Қалай, амансың ба? Жақсы, жақсы, шүкір. Шаруаларың қалай? Жақсы болып жатыр. Ну, білесіз ғой, мен балаңыздың бизнесте жүр. Сен, бала, бері қара. Не ауылға келмейсің? А? Неге жағдайымыз келіп сұрап тұрмайсың? Батя, мен қолым бос емес, мен бизнестемін, білесіз ғой, батя. Ай, айына бір рет келіп тұрса, ең болмаса. Че, батя, айтыңызшы, че, че хотели? Е, бала, жасың нешеде? Ну, 40-та, а че? Ал, сен қашан үйленесің, соны айтшы маған. Батя, сол. Қайттан бастадыңыз ба? Үйленбеймін деп айттым ғой мен. Неге үйленбейсің? Зачем маған ондай өмір? Анау банктегі мыңдаған, миллиондаған ақшаңды кім үшін жинап жатсың? Ертең кімге тастап кетесің оны? Батя, вот, міне, көзді ашу керек. Міне, қарасай, міне, Европа қалай өмір сүріп жатыр, Америка қалай өмір сүріп жатыр, міне. Қалай өмір сүріп жатыр екен? Для себя өмір сүріп жатыр, батя. Мен бес этажды үй салам, сөйтемін да, одан да үлкен қылып забормен қоршаймын. Одан кейін мен, вот, өзім ауада ұшып жүру үшін мен вертолет аламын. И төрт жағына төрт ит байлап қоямын, болды, все, өмір сүремін для себя. Не болыпты? Ал енді бері қара, енді, енді бері қара. Енді ана достарың, ағайын туғаның, құда жегі жақтан келіп, ай, сағындық бұны деп, ана заборыңнан асып түссе, не істейсің, ал? Ал, Вот, жаңағы бағып жатқан төрт итті жіберем, талайды төрт жағынан. Сонда келген қонақты итке талатпақшысың ба? Вот, все, жіберем, фастен болды. Мынаның ми істемей қа мына. Ми. Олар талайды, мен үйде жатам. Ja, сен былай қыл, сен, бала. А. Сен былай қыл. Ақыры солай өмір сүремін дедің, саған бір совет берейін. Ол анау төрт итің бар ма? Төрт итіңді адамдар алдап кетеді бәрібір. Адамнан айла артылмаған. У береді, дәрі береді, ине береді, о итіңді өлтіріп тастаса, бәрібір кіріп кетеді үйіңе. Да? А, сен одан да былай істе. Бір жаман қатын ал. Шайпауыз, былаттауыз, майлы қолтық салпетек, салақ. Сонда бір қатын ал, ана төрт итің өзі қашып кетеді. А? Төрт итіңмен қосылып өзің қашып кетесің. Үйіңе кіре алмай жүресің. Ну, ойланатын нәрсе екен, батя. Не қыласың төрт ит асырап? А? Оған тамақ беріп, астын тазалап. Қайтесің? Вот. Одан да бір жаман қатын ал. Ана итіңді төртеуін талайтын қатын ал.